Сәлем, сіздермен бірге Сабри. Мен сіздерге My Melody'ға обзор жасаймын. Бұны біз Pinduoduo'дан заказ бергенбіз. Бұл My Melody'дің чемоданы. Ішінде не бар екенін бірге көрсек. Ашып көрсек, ішінде біз тек қыздарға қолданатын заттар. Ішінде пенал бар екен. Пенал әрине қыздарға керек. Алдағы уақытта сабақ басталады, сабақ басталғанда уже керек болады. Өте әдемі, сүйкімді пенал екен. Бірнеше замоктары бар. Мына жерге не салатынын білмедім, бірақ әдемі екен. Бірінші замогы, сосын екінші замок, және тағы бір замогы бар екен. Өте әдемі екен, өте сүйкімді и сапасы да керемет. 10 деген баға беремін. Сабаққа қолдануға өте ыңғайлы. Келесі бізде розовый калькулятор, әрине сабаққа да қажет бұл да. Алдағы уақытта сабақ келе жатыр бізде, соған қолдануға. Замазка, бұл да қажет әрине бізге. Өте әдемі, сүйкімді екен енді. Мынау My Melody мини блокноты. Ішіне керекті сөздерді жазып қоюға болады. Өте сүйкімді, әдемі блокнот. Және келесі бейджик. Мына жерге суретін салсаңыз, мына жағында My Melody. Өте сүйкімді. Және оның ремешогы бар. Ремешогын тағып бейджик қолданатын оқушыларға өте сүйкімді и әдемі. Өте сүйкімді екен. Келесі бізде сызғыштар. Неше түрлі сызғыш. Бұны сабаққа қолдансақ өте ыңғайлы. Және дәу блокноттар. Өте үлкен блокнот екен. Бұған керекті сөздеріңізді, керекті нәрселерді жазып қойсаңыздар болады. Келесі 6 түрлі ручкасы бар екен. Өте сүйкімді, әдемі. Әдемі көрінеді көзге. Сабаққа қолданса болады. Ал мынау ұмытып қалатын керекті сөздеріңізді жазып қойсаңыздар болады. Мынаны сумочкаға, болмаса керекті жерге таққа салады. My Melody заколка сияқты екен. Брелок, ключтарға тағып қоясыздар бұны. Сүйкімді My Melody. Өте сүйкімді заттар бұл, әрине Қытайдан келген. Сақ қойсақ, алсаңыздар да болады. Өте сүйкімді, әдемі и сапасы керемет. Қыздарыңызға да подарок ретінде қолдансаңыздар болады. Берсеңіздер де болады. My Melody тұрған сүйкімді. Бай-бай, сау болыңыздар. Келесі кездескенше.